суреттер арқылы болжап көріңіздер. Иә, өздеріңіз анықтап болжап отырғандарыңыздай бүгінгі сабағымыздың тақырыбы аспан әлемі. Осы тақырып бойынша сіздер не үйреніп, не білгілеріңіз келеді? Бүгінгі сабағымыздың мақсаты, яғни сіздер бүгінгі сабақта аспан әлемі туралы мәлімет аласыздар, жаңа сөздермен танысасыздар. Осы мақсатқа жету үшін жаңа сөздермен танысайық. Құс жолы, аспандағы ақ жолақ. Құс жолы әлемдегі миллиондаған галактикалардың біреуі. Ғаламшар, ғарыштағы шар тәріздес алып дене. Күн, біздің планетамыздың айналып өтетін күн жүйесінің орталық денесі. Жерге ең жақын орналасқан жұлдыз. Ай, біздің ғаламшарымыздың, яғни жердің серігі болып табылады. Құпия, еш жанға айтылмаған, жария болмаған. Мысалы, аспан әлемі құпияға толы. Ал енді оқушылар, біз сіздермен жаңа сөздермен таныс болсақ, келесі ендігі тапсырма мәтінмен жұмыс. Ендеше біз сіздермен мәтінді бірге оқиық. Сіздер сияқты 5-ші сынып оқушылары Алуа мен Зере аспан әлемі туралы диалогта бірге сөйлескен екен. Олар не айтты? Бірге оқып танысайық. Алуа аспан әлемі құпиясы туралы көп оқиды. Ол жұлдызды аспанды ұнатады. Түнде жұлдыздарға ұзақ қарайды. Аспан әлемінің құпиясын білгісі келеді. Жұлдыздардың қозғалысын бақылайды. Соны білетін Зере, Алуа, осы жұлдыздар неден тұрады? Деп сұрады. Алуа, Зере, ғалымдардың айтуынша жұлдыздар газдан тұрады дейді. Өте күшті қызған жұлдыздар жарық шығарады. Күнде жұлдыздар да аспан денелері күн жерге жақын. Сондықтан күн үлкен болып көрінеді. Жұлдыздар жерден өте алыс орналасқан. Сондықтан жұлдыздар өте кішкентай болып көрінеді. Телескоппен қарағанда жұлдыздар нүкте сияқты. Зере, біздің галактика шексіз. Аспанда қанша жұлдыздар бар екен? Оның санын ешкім білмейтін шығар. Біз түнде аспаннан 6000-дай жұлдыздар көреміз. Біздің галактикада жай ғана көзге көрінбейтін 200 миллиардтай жұлдыздар бар. Ол жұлдыздардың күшті телескоппен көруге болады. Аспанда көлденең жатқан шашырап төгілген сүтке ұқсас ақшыл жолақ жұлдыздар шоғыры бар. Бұл жолақты қазақтар құс жолы деп атайды. Зере, Алуа, сен аспан әлемі туралы көп біледі екенсің. Болашақта астроном болатын шығарсың. Сені тыңдаудан жалықпаймын. Рахмет. Алуа мен Зеренің диалогтары түсінікті болса, біз сіздермен бірінші тапсырманы орындауды бастайық. Жазылым тапсырмасы. Бұл тапсырмада күндізгі және түнгі құбылыстарды ажыратып, дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Дескриптор құбылыстарды ажыратып жазады. Жақсы, тапсырманы орындап болсақ, сіздердің жауаптарыңызды тексеріп көрейік. Өте дұрыс. Таң атады. Бұл бізде күндізгі құбылыс. Кеш батады. Түнгі құбылыс. Құстар ән салады. Күндізгі құбылысқа тән. Бар әлем ұйқыға кетеді. Түнгі құбылыс. Күн сәулесі әлемге шуағын шашады. Күндізгі құбылыс. Аспан әлемі жұлдыздар шығады. Түнгі құбылыс. Жақсы оқушылар, тапсырманы ойдағыдай орындадыңыздар. Жақсы оқушылар, келесі тапсырмамыз берілген бейнежазбаны мұқият тыңдай отырып сұрақтарға жауап берейік.
Күн әлемдегі көптеген жұлдыздардың бірі. Жұлдыз дегеніміз ыстық газ тәріздес. Жұлдыз аралық кеңістікте көп сәуле шашатын сфера. Осы сәулеленудің бірі жарық болып келеді. Ғаламшар көлемі әлде қайда кішірек және суықтау жұлдыздарды айналып жүретін аспан денелері. Табиғи серіктер дегеніміз не? Дұрыс айтасыздар. Табиғи серіктер дегеніміз жердің атауы. Жерге жақын орналасқан ғаламшарларды жай көзбен қарағанда, олар жұлдыз немесе жарқырап тұрған нүкте секілді көрінеді. Олар күн сәулесінің әсерінен шағылысып, жарқырап көрінеді. Біз басқа жұлдыздарды айналатын ғаламшарларды көре алмаймыз, себебі олар тым шағын және алыс орналасқан. Біз осындай ғаламшарлардың бар екенін білгенімізге көп уақыт болған жоқ. Шағын аспан денелері кейбір ғаламшарларды айнала қозғалады. Бұндай денелерді табиғи серіктер немесе ай деп атайды. Жердің табиғи серігі ай. Жердің табиғи серігін не деп атаймыз? Өте дұрыс айтасыздар. Жердің табиғи серігін ай деп атаймыз. Кометалар аспан денелерінің бір түрі болып келеді. Олар кішкентай, тозаң мен мұздан тұрады. Олардың диаметрі бірнеше километрден бірнеше жүздеген километрге дейін жетеді. Біз жерге ең жақын кометаларды ғана көре аламыз. Оларды жай көзбен құралсыз күнге... Комета дегеніміз не? Өте дұрыс айтасыздар, балалар. Комета тозаң мен тау жыныстарына толы мұз кесектері. Жақындаған кезінде көре аламыз. Кейін комета басынан ауқымды газ шығаратта, кометаның құйрығын түзеді. Ғарышта сонымен қатар көптеген шағын денелер бар. Мәселен, қисық пішінді және диаметрі 200 километрден аспайтын планетоидтар бар. Сонымен қатар ғарыш тозаң мен газдардан тұрады. Жақсы, олай болса оқушылар, бүгінгі сабағымыздың мақсатына қол жеткізе алдық па? Оны білу үшін мына тапсырманы орындайық. Бүгінгі сабақта сіздер үйренген 4 мәлімет, сіздер білген 3 мәлімет, сіздер көбірек білгілеріңіз келген 2 мәлімет, есте сақтау керек 1 маңызды мәлімет. Жақсы, олай болса, сіздер бүгінгі сабақта үйренген 4 мәлімет. Аспан денелеріне күн мен ай жатады. Біздің галактика шексіз. Жұлдыздар жерден өте алыс орналасқан. Галактикада 200 миллиардтай жұлдыздар бар. Сіздер білген 3 мәлімет. Табиғи серік дегеніміз жердің атауы. Жердің табиғи серігі ай. Комета дегеніміз ай. Көбірек білгілеріңіз келген 2 мәлімет. Аспан денелерінің қалай зерттелетінін және басқа да планеталар жайлы. Есте сақтау керек 1 маңызды мәлімет. Аспанда көлденең жатқан шашырақ, сүтке ұқсас ақшыл жолақ жұлдыздар шоғырын құс жолы деп атаймыз. Осымен оқушылар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.